большая тяга, как ни странно, открылось кино. Біріншіден, киноге нисбатан хайратланарли рәвіште кәтті қызықш пайда болды. Чүнкі яқын-яқынге жақам еш кадрлар дейерлі йоқ еді. Хозыр есі мүхіт өзгергені сезілмоқты. Одамлар киноге келе башлашты. Яңгі қон пайда болмоқты. Яна бір ғоя пайда болды ба о көпчілік томандан қолап қуатламоқты. Көпчілік ижара умуми болышын істейапты. Масалан, Өзбекстанда чыққан фильмні Қазақстан, Тожикстан, Түркменстанда тамаша қылыш имкониеті пайда болсын. Яғни Марказий Осия кәтті тақтимотлары болсын. Өзіге қос умуми базар болсын. Мана шу ғойы тез орада амалге ошшыге үмит қыламан. Даже быстро, я думаю, надеюсь, что она осуществится. Ну, легче всего, конечно, сказать, что ну, со сменой руководства. Рахбарият алмашкен үшін өзгерішлер бөлепті дейші осан. Ростан хамшындай. Біріншіден, яңгі президентнің етібарыны хартамандан сезе әпміз. Өзіміздің керекли екенлігімізні қысқыла башладик. Чүнкі біз ұзақт бақыт нафақат етібардан четті қалдик. Кәтті маблақ ажыратылген болса да, өзіміз білен өзіміз болып қалгендик. Біз қызматкар болып қалгендик демеймін. Ама бірінші набатта давлат бұйыртмасыны бажарардик. Енді болса, өзіміздің істек, мавзу ва фикірларымызды амалға ашырыш имкөніеті пайда болды. Бұ нәрсе қуантырады. Темы, свои намерения, свои замыслы. Вот это радует. Конечно же, изменения очень-очень большие, потому что... Албатта, жуда хам кәтті өзгерішлер болу епті. Біласыз мы, бір кіші, яни президентіміз хошнларге яхшы мұнасабатта болыш керек деді. Ва бу нәрсе халқыларге тәсір қылды. Мана мен, Қырғызстанлық, Қазақстанлық ва башқа республикалардан келген хам кәсіпларым білан үшіраштым. Уларның айтшича Қырғызстанда өзбеклерге нисбатан мұнасабат бір зумда яхшы томонга өзгерді. Хурмат білан муамила қыла башлашыпты. Президентнің біргіна сөзі халқыларның мұнасабатыге тәсір қылышы мүмкін. Бұ жүді мұхым. Агар сен бір давлат президентіні хурмат қылсан, өші мүлләтнің хар бір вакиліні хурмат қыласан. Его президента, то ты уважаешь каждого члена этой нации.